Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Айгерім, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода қысқы діңгек деп аталатын осындай ерекше торттың рецептісін көрсететін боламын. Дастарханға ерекше сән беріп тұрады. Алдағы келе жатқан жаңа жыл мерекесіне міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеоны мұқият соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен 2 дана жұмыртқамызды миксермен аппақ пена болғанша араластырамыз. Одан кейін қантымызды салып, тағы да жақсылап араластырамыз. Келесі 8 ас қасық кәдімгі суды қосып, жақсылап миксерлейміз. Енді ұнымызға 1 шай қасық разрыхителімізді қосып, араластырып, осы массамызға 2 бөліп қосып, жақсылап миксермен араластырамыз. Міне қыздар, бізде осындай сұйық масса болып шығады. Енді бізде кәдімгі осындай 4 бұрышты формаға салып, 200 градуста 5-6 минуттай беті сәл қызарғанша пісіріп аламыз. Мендегі форманың диаметрі 30-30 см. Сіздерде одан үлкендеуі болса, 30-40 см болса, барлығын бірдегеннен құйып пісірсеңіздер болады. Мендегі кәдімгі әсел пештің формасы болғандықтан, осылайынан 2 бөліп құйып пісіріп алдым. Мінекей толықтай пісіп шықты, өте тез піседі. Енді осылай шет-шетін бір тегіс етіп пышақпен кесіп аламыз. Осылайынан сарғыштау қылып пісіріп алсаңыздар жеткілікті, қатты қызартудың қажеті жоқ. Енді осыны видеода көріп тұрғандарыңыздай 1 сантиметрде 3 бөлікке бөлеміз. Мендегі ені 7 сантиметрдей болды. Міне осылайынан 3-ке бөлеміз. Енді осындай нутелла немесе кәдімгі ореховый пастаны осылайынан шпательдің көмегімен бетіне жағып шығамыз. Немесе кәдімгі шоколадты ерітіп жақсаңыздар да болады. Мендегі бірақ осындай дайын түрі. Міне барлық жағына тегістеп жағып аламыз. Енді осыған крем дайындаймыз. Бізде кәдімгі сары май 200 грамм және де 200 грамм вареная сгущенка. Жақсылап екеуін миксерлейміз. Енді творожный сырдан 200 граммдай қосып, тағы да жақсылап миксерлейміз. Мінекей біздің креміміз осымен дайын болды. Енді кәдімгі осындай кондитерлік қапшыққа барлық кремдерімізді саламыз. Түбіне кішкене крем қалдырыңыздар, бізде торттың сырдың қаптағанға қажет болады. Енді осыған видеода көріп тұрғандарыңыздай кремдерімізді осылайынан бірінші құйып аламыз. Одан кейін шпательмен тегістеп аламыз. Немесе кәдімгі қасықпен тегістесеңіздер де болады. Міне қыздар, барлық кремдерімізді дәл осылай бір тегіс етіп жағып аламыз. Енді видеода көріп тұрғандарыңыздай осындай рулет қылып ораймыз. Мінекей қарасаңыздар, бізде осындай болып шығады. Енді тарелкамызға орналастырамыз. Келесі қамырым пісіп шықты. Сіздерде рулетке кішкене орағанға қатты кішкене көп қалған болса, кәдімгі сүтпен, кисточкамен пропитка жасасаңыздар болады. Міне енді видеода көріп тұрғандарыңыздай осылайынан алып, екіншісін қаптаймыз. Міне барлығы өте оп-оңай деп ойлаймын. Енді қалған кремге какао қосып, жақсылап араластырамыз. Немесе кәдімгі қоңыр красительді қосып араластырсаңыздар да болады. Енді осылайынан торттың сыртын қаптаймыз. Бірінші осылай лопаткамен жағып аламыз. Одан кейін кәдімгі осындай шпательмен тегістейміз.
сіздерде шпатель болмаса, кәдімгі пышақпен тегістесеңіздер де болады. Бетіндегі артық кремдерін осылайынан алып тастаймыз. Енді бізге осындай суши таяқшалары қажет болады. Қолымызға осылай бір тегіс етіп ұстап, торттың сыртына осындай жолақтар жүргіземіз. Міне видеода көріп тұрғандарыңыздай барлығын осылайынан жүргізіп шығамыз. Қарасаңыздар, енді кәдімгі ағаштың діңгегіне ұқсас болып келді. Енді осыған декор жасаймыз. Ол үшін осындай кез келген печенье қажет болады, 200 граммдай. Шоколадный болса да бола береді. Үйдегі желінбей тұрған печеньелеріңіз болса, осындай кезге қолдансаңыздар болады. Барлығын осылай блендермен немесе оқтаумен езіп аламыз. Аздап какао қосамын, және де алдыңғы торттан қалған аздап кремдеріңіз болса немесе творожный сыр болса, шамалы қосып, қолымызбен езіп, кәдімгі қоюлау масса шығарамыз. Міне осылайынан қолымызбен қысып отырып, осындай үш бұрышты конус формасын жасаймыз. Міне барлығын жасап дайындап алдық. Енді сыртын осындай кукурузный хлопьямен видеода көріп тұрғандарыңыздай қаптап шығамыз. Кәдімгі сухой завтрактар бар, соларды алсаңыздар да болады. Кәдімгі шоколадный түрі де өте керемет болып шығады. Мен енді ондай дүкеннен таппағаннан кейін кәдімгі осындай арзан хлопьяны алып қолдандым. Видеода көріп тұрғандарыңыздай осылайынан кезек-кезек барлығын орналастырып шығамыз. Қарасаңыздар, енді кәдімгі шишкаға ұқсас болып келген. Өте әдемі болып шықты, я. Міне қыздар, қарасаңыздар, өте керемет шишкалар шықты. Дәл осылай неше түрлі пирогтардың қасына қойып, дастарханға ұсынсаңыздар да болады. Бірақ мен бұларды осы торттың бетіне декор ретінде қолданамын. Мінекей барлық шишкаларды жақсылап орналастырып алдым. Енді розмарин жапырағы немесе кәдімгі шыршаның жапырағын алып, жуып тазалап, осылайынан декор ретінде қолдансаңыздар болады. Енді осы торттың бетіне кәдімгі қант ұнтағын сеуіп шығамыз. Сол кезде бізде кәдімгі қар секілді болып шығады. Міне қыздар, біздің қысқы діңгек деп аталатын тортымыз осымен дайын болды. Қарасаңыздар, енді өте ерекше болып шықты. Қайталанбайтын торт деп айтуға да болады. Алдағы келе жатқан жаңа жыл мерекесіне дәл осы тортты міндетті түрде жасап көріңіздер. Жақындарыңызды және де қонақтарыңыздың таң қалатыны сөзсіз деп ойлаймын. Міне ортасын кескенде осындай тігінен ерекше болып шығады. Торттың дәмі енді керемет болып шықты. Кәдімгі пломбир балмұздағының дәміне ұқсас болып шықты. Құрметті қыз-келіншектер, астындағы подписация батырмасын басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта сіздермен осындай керемет ерекше рецепттермен бөлісетін боламын. Келе жатқан жаңа жыл мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сіздермен болған Айгерім. Келесі видеоларда кездескенше.